Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Бүгін Zoom программасында қалай жұмыс жасауды көрсетейін. Алғашқыда, егер сізде Zoom деген программа болмаса, оны скачать ету керек болады. Яғни, Google-ға скачать Zoom деп жазамыз. Download Center. Осы жерге кіріп, бірнеше түрі шығады. Бұл жерде Zoom-ның соның біріншісі бізге керек болады. Мына Zoom Client for Meetings, жиналыстар үшін Zoom Client. Осыны download-ты басасыз. Сөйтіп ол сізде загрузки деген папканың ішіне келіп түседі. Загрузки деген папканың ішіне келіп түседі. Ол жерден міне загрузки деген папка міне. Ол жерден мына Zoom программа ұсынып жасайсыз. Міне. Енді сіз дайын тұрған жиналыс болып жатырса, мысалы, директорыңыз немесе бастықтарыңыз жиналыс жасап жатқан болса, сізге арнайы санды, пароль сияқты санды жібереді. Сол парольді мына жерге кіріп, VTF конференция кіріп, мына жерге сол санды тересіз, сөйтіп сол жиналысқа, сол болып жатқан митингке жиналысқа қосыла саласыз. Ал егер де сіз өзіңіз жиналыс жасағалы отырған болсаңыз, ол кезде мына екіншісіне кіресіз. VTV бірінші Zoom-ға кіріп аласыз. Бұл жерде регистрация жасауды сұрайды сізден. Регистрациядан өтіп аласыз. Мына жерде почтаңыз тересіз, пароль табасыз. Сөйтіп сізге почтаңызға сілтеме жібереді. Сол процедурадан өту керексіз. Екі жолы бар. Бүйтіп ұзын жолмен регистрация жасап отыруға да болады. Немесе мына или деп қойды. Дайын тұрған сізде Facebook аккаунт или Google аккаунт болса, Google аккаунттың көпшілігінде болады. Телефон бар адамдарда сол Google аккаунттан кіре саласыз. Google аккаунтым тұр менде. Мынау сөйтіп мынандай қылып ашылады. Міне, ашылды. Енді дайын тұрған конференция болып жатқан болса, мына жерден кіруге болады. VTV конференция бағанағы жағдай баста көрсеткенімдей. Осы жерге санды терес, сізге сан жібереді. Жиналыс беріп жатқан адам өзі санды жібереді. Сол санды мына жерге тересті, сөйтіп сол конференция болып жатқан конференцияға кіресіз көру үшін. Немесе сіз конференция бергелі жатқан болсаңыз, басқалар тыңдарман болса сізге, онда новый конференция создать етесіз мына жерден. Немесе келешекте болу керек болса, келешекте мына запланировать бір күнге қоясыз. Біз қазірше мынаны көрейік. Новая конференция. Біз жасайтын. Бұлай жасаған кезде мынандай экран шығады. Соединение. В IT с использованием звука компьютера. Яғни мына наушникті қояйық па, қоймайық па деген сұрақтар қой. Қоямыз наушникті. Сөйтіп адамдарды қосу керек болса, мына жерден пригласить дегенді басамыз. Бұл жерде копировать URL немесе копировать приглашение қылсаңыз екеуінде басуға болады, немесе мынаны басуға болады. Копировать URL десе сілтемені жібереді. Копировать приглашение десе бағанағы айтқан санды жібереді. Мен сілтемені неғылайын, көшіріп алды сілтемені. Сөйтіп сіз WhatsApp-қа жіберуге болады. Мынандай қылып WhatsApp ашасыз. Web WhatsApp дейді. Яғни интернетте кез келген адамыңызға немесе топқа жіберсеңіз де болады. Топтағылардың бәрі сол сіз беріп жатқан конференцияның сілтемесін мына жерге жіберген кезде сол сілтеме арқылы кіре алады. Әйтпесе жеке-жеке адамдарға жіберу керек болса, адамдарға жібересіз былай. Сілтемені тастайсыз. Мына жерге ставить класс. Ол адам мына сілтемені басып кіре салады.
Екінші түрі бағана айтқан санды жіберуге де болады. Яғни копировать приглашениені бассаңыз, ол кезде санымен қосылып шығады. Қандай нәрсе ол сан деген. Мына жерге, мына кісіге жіберейін. Стайл қыламды. Мына жерде мына сан тұр міне. Мына санды бөліседі. Міне. Мына санды бөлсет басқа адамдармен топқа жіберсек те болады. Жаңағыдай топқа бір талай мына санды жіберсек, сол арқылы олар егер программасы бар болса, Zoom деген программа соған кіріп, бағанағыдай қылып кіреді конференцияға. Сосын сосын мына конференцияда неше адам қазір қосылып жатыр, соны көру үшін мына жерде управлять участниками деген басамыз. Сонда мына жерде көреміз, қазірше бір адам тұр, басқа ешкім жоқ. Және конференцияда егер сіз құр сөйлемей, бірақ бір рабочий столда бірдеңе жұмыс жасап, соны көрсеткіңіз келіп жатқан болса, істеп жатқан нәрсеңіз, мына жерде бастаңыз болады. Демонстрация экраны деген бар. Экранның түрлері бар бұл жерде. Веб браузер, Google-ды көрсетесіз ба, немесе досканы ашасыз ба, ақ тақта ашылады. Мынаны бассақ, совместное использование, басқалар көрсін ба, мына тақтаны істегеніңіз. Иә деген басасыз да, мына жерде тақтада сызып көрсетсеңіз болады. Мына жерде очистит экраны деген бар. Немесе ластик деген бар, өшіргішпен өшіреді. Немесе текст жазатын болсаңыз, мәтінді мына жерде теріп жазасыз. Тема урока деп, мысалы, орысшаға жазатын болсаңыз, былай жазасыз. Әріптерін үлкейту үшін онда мына формаға басасыз да, мына 24-те тұр. 48 болсаңыз болады. 48 болды. Дәу қылып түстерін ауыстыратын болсақ, түстерін қызыл қылып, мысалы басқа түстерді өшіру керек болса, бағанағы ластикпен былай өшіре саламыз. Артқа қайту керек десе, отменить деген міне. Артқа қайтамыз, өшіргенін қайтадан алдан и так далее. Осы нәрселерді бір екі рет өздеріңіз ара жұмыс жасап көрсеңіздер, бір біріңіз шақырып, зум жасап, 3-4 адам шақырып, конференция жасап, мини конференция 5 минуттық, 1 минуттық сөйтіп, қолдарыңызды үйретсеңіздер болады. Енді зумда кемінде 3 адам, тегін программасында, біз тегін программасын ұсынып жасадық қой, соның кемінде 3 адам, ең көбімен 100 адамға дейін жиналыс жасауға болады деп жазылған, айтылған жері бар. Солай жасап көрейік, неше адамға дейін қосылады. Қазірше міне бір өзім, мен енді мына копировать приглашение, немесе копировать URL, сол екінің біреуін міне копировать приглашениені таңдап жіберуім керек адамдарға шақыру үшін. Поштасына жазсаңыз, олар компьютерменен кіре алады, сонда компьютерде отырып кірген ыңғайлырақ. Егер де компьютер әркімнің үйінде жоқ, компьютер болмаса, онда телефоннан кіре салады. Телефонда оларда WhatsApp бар болса, WhatsApp-қа қалай жібере саласыз. Сонда ол адамдармен сілтемені басып кіреді. Егер программа ұсынып жасалған болса, Zoom деген программаны ұсынып жасау керек, олар телефондарына сөйтіп сілтемен басып кіреді. Немесе компьютер арқылы кіретін болса, мына сандар теріп кіруге де болады. Енді мен жібердім. Күтейік, қазірше бір адам. Что это такое? Баян, сен не қосып жібергенсің? Баян? Проверяю. Какой можно красивый фон поставить, кроме меня? Нам кроме тебя никто не надо. Ой, нет, я сейчас страшная.
Bizler adamı bu oturduk. Biz bärimiz страшный болып турмыз, оқытырмызды қалай жасасақ. Не скажите, вы как раз таки симпатичные, у всех голова чистая. Шаш деген тап. Я сейчас покажу вам. Чмо. Конференция аяқталсын. Мына жерден завершить дегенді басасыздар да, сөйтіп аяқтайсыздар. Завершить конференцию для всех. Басқалар да шығып кетсін. Сөйтіп осылай аяқтайсыздар. Қош сау болыңыздар, ауырмаңыздар, сырқамаңыздар. Үйлеріңізде отырып осылай конференция жасап, оқушыларға болады ма, әріптестеріңізге болады ма осылай хабарласып отырсаңыздар болады. Қош сау болыңыздар.